Атырау облысы өзін-өзі жұмыртқамен қамти алмай отыр. Себебі өңірдегі жалғыз құс фабрикасының жағдайы мүшкіл. Пандемиядан әлі еш жимаған кәсіпкер қазір өнім шығаруды тоқтатқан. Алып сатарлар болса тауарды өзге аймақтар мен Ресейден тасып қымбат бағаға саудалайды. Тақырыпты әріптесім Нұрлыбек Бағыт толықтырсын. Мұнайлы өңірге жұмыртқа Қостанай, Көкшетау, Орал, Павлодар мен Қарағанды облыстарынан жеткізіледі. Жергілікті өнім болмағасын саудагерлер әлдеқайда қымбатқа шығатынын жасырмайды. Қазір қала мен аудан дүкендерінде жұмыртқаның бір данасы 45-55 теңге. Мен өзім жекеменшік ип ашып көтеріп алып сатып тұрмын қазір. Ақтөбеден, Оралдан көтеріп алып сатып тұрмын. Бағадан енді біз көтеріп алғасын қымбаттау болады ғой, алмалық үстік арзандау болады. Саудагерлер бұған дейін тауарды Ресейден де алдырған соңғы уақытта тасымал құны қымбаттап оны да қойыпты. Россиядан қазір келмей жатыр деп айтуға болады. Өйткені Россия мен Қазақстанның екеуінің бағасы бірдей. Біріншіден Астрахан әкелер жолға байланысты, екіншіден таможняда тұрып қалады. Ал облыстағы жалғыз құс фабрикасының бүтін Атырау жұртын жұмыртқамен қамтуға қауқары бар. 2014 жылы ашылған өндіріс орны әу бастағы көздеген межесін бірнеше есе асырып орындап, жылына 100 миллион дана жұмыртқа шығарған еді. Алайда пандемиядан кейін тұралаған. 2021 жылы электр қуаты ажырап 96 мың бас құсты ағырылды. Бұл да жылған үстіне жұдырық болды. Қазір жергілікті бизнесті дамыту үшін қыруар қаржыға жет екен. Шілде айының 6-сына шейін завод тоқтады, фабрика. Содан кейін біздер көп жылға өзіміз келісімшартымыз бар, ППР Свердловский завод. Содан бір күндік балапандар әкеліп, 6-шы шілдеде жұмысымыз бастадық. Әкелінген балапан саны 56 мың бас балапан. 56 мың бас балапанды өсіріп шығару үшін қазіргі есебіміз бойынша 135 миллион қаражат керек. Енді бұны 5 корпусты өсіретін болсақ, бұл 800 миллиондай ақшаға жетеді. Жыл басынан бері министрліктен жұмыртқаға берілетін субсидия да тоқтады. Соның есебінен бұл өнімнің өндірісі 2% азайған. Бірақ жауапты ведомство еш тапшылық жоқ екенін айтады. Елдегі 34 құс фабрикасында шығарылатын жұмыртқа ішкі сұранысты толық қамтиды деп отыр. Айта кетсек, Атыраудағы фабрикадан жұмыртқа қараша айында жөнелтіле бастайды. Бірақ толық қуатына 2 жылдан кейін ғана жетеді. Нұрлыбек Бағыт, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атыраудан.